Армысыздар, ұлттық арнада ақпарат студияда мен Альбина Әшім және сурда аудармашы Айдана Өтегенова. Мемлекет басшысы жұмыс сапарымен Алматы қаласында жүр. Қасым Жомарт Тоқаев мегаполисті ілгерілету жөніндегі ірі кеңесті бастамас бұрын. Кішкентайынан тағдыр теперішіне тап болған жетім балаларға үлкен қуаныш сыйлады. Балалар үйінің 12 тәрбиеленушісіне пәтер кілттерін салтанатты түрде табыстады. Солардың бірі Маржан Нарбекова. Бойжеткенде бүгін қос қуаныш. Көптен күткен пәтерге қол жеткізді және сол бақыт мекенінің кілтін президенттің қолынан алды. Президент қолынан алғаныма өте қуаныштымын. Ол кісіге де және мемлекетке де бізді қолдап келгеніне көп-көп рахмет. Алматының ауасы саф, тәртібі сақ, инфрақұрылымы нық болуы тиіс. Үлкен жиынға төрағалық еткен Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Алматыны өмір сүруге жайлы, тұрмысқа қолайлы қала ретінде одан әрі дамыту үшін мемлекет басшысы бір қатар өзекті мәселеге екпін қойды. Атап айтсақ, инновациялық экономика, халықтың тұрмыс тіршілігі, қала инфрақұрылымы, экология, жастар мәселесі, туризм, қоғамдық қауіпсіздік және мемлекеттік басқарудың ашықтығы әңгіме өзегі болды. Әр мәселеге терең қараған президент жергілікті билікке және салалық министрлерге аталған мәселелерді шұғыл шешуді қадап тапсырды. Еліміздің ішкі жалпы өнімінің 1/3 Алматы және Нұр-Сұлтан қалаларына тиесілі. Алматы тәуелсіздік жылдары ірі экономикалық орталыққа және республикалық бюджеттің донорына айналды. Шаһар ішкі жалпы өнімінің 1/5 мемлекеттік бюджетке түсетін түсімнің 20%-дан астамын және банктер беретін несиенің 60%-ын қамтамасыз етіп отыр. Сондай-ақ еліміздегі көтерме және бөлшек сауданың 40%-дан астамы сыртқы сауда айналымының 15%-ға жуығы осы қалада жүргізіледі. Ақмола облыстық мәдениет, архивтер мен құжаттамалар басқармасының басшысы ұсталды. Ол 15 миллион теңге пара алып деген күдік келінді. Рустам Бекенов ақшаны 2019 жылдың мамыр-қазан айлары аралығында облыстық өлкетану және Мәлік Ғабдуллин музейлерін жөндеу кезінде атқарылған жұмыстар актісіне қол қою үшін алып келген. 15 миллион теңге бөлшектеліп берілген. Соңғы 5,7 миллион теңгені алу кезінде күдікті ұсталып, уақытша оқшаулау мекемесіне тоғытылды. Қазіргі уақытта оған қатысты ірі көлемде пара алу дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Маңғыстауда жасөспірімдер арасындағы қылмыс өршіп тұр. Жыл басынан бері жасы кәмелетке толмағандардың қатысуымен 61 заң бұзушылық жасалды. Ал былтыр 53 дерек тіркелген. Өңірде топ болып төбелесу, бұзақылық, ұрлық, дене жарақатын салу жиіледі. 9 айдың ішінде Ақтауда осындай қылмыстарға қатысы бар 95 жасөспірім есепке алынды. Оның 11-і сот шешімімен мамандандырылған мектеп-интернатқа жіберілді. Балалар арасында заң бұзушылықтарды болдырмау мақсатында полицейлер рейдтік тексерулер жүргізіп жатыр. Бір айдың ішінде түнгі сағат 11-ден кейін көшеде жүрген жасөспірімдерге қатысты 60 хаттама толтырылған. Жасөспірімдер арасында қылмыстың көбеюі ата-ананың балаға деген немқұрайлығы, өзінің тікелей ата-аналық міндетін орындамағанының салдарынан бала қараусыз қалады. Күн сайын кешкі мезгілде ата-анасын қараусыз жүрген балаларды анықтау мақсатында көшеде түнгі сағат 11-ден кейін кем дегенде максимум 5 баладан ұстап келеміз біздер. Патент бойынша жұмыс істейтін кәсіпкерлер бақылау касса аппараттарын пайдаланулары керек. Осылайша олар салық төлеудің жеңілдетілген түріне көшеді. Бұл туралы Алматы қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері айтты. Мамандардың сөзінше, бизнесмендер бақылау касса аппараттарын жыл аяғына дейін онлайн режимде тіркеулері керек. Ал тіркелмегендерге әкімшілік кодекстің 284-ші бабына сәйкес айыппұл салынады. Сондықтан қазір түсіндіру жұмыстары жүйелі түрде жүргізіліп жатыр. Ал ақпарат жетпеген кәсіпкер жеңілдетілген режимге автоматты түрде көшіріледі. Жеке кәсіпкерлерге жаппай түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Және де бұл шараға техникалық қызмет көрсету орталықтарының келіп мамандары өздерінің осы кассалық аппаратты қалай қолданысқа алып, қалай жұмыс істеуге көрсетіп түсіндіріп жатыр. Мен полиция боламын.
Нұрсултанда осындай атаумен ауқымды форум басталды. Мақсат ішкі істер саласындағы кадр тапшылығын жою. Сондықтан жиынға елордадағы жоғары оқу орындарының студенттері шақыртылған. Шара барысында оларға полицейлердің жауапты қызметі жайлы айтылды. Әрі тәртіп сақшыларының жалақысы артып, тұрғын үй мәселесі шешіліп жатқаны сөз болды. Мәліметтерге қарасақ, дәл қазір ішкі істер саласында 10 мыңға жуық маман тапшы. Тергеуші криминалистерден бастап, қарапайым IT инженерге дейін қажет. Сондықтан ішкі істер министрлігі дипломы бар жастарды 3-4 айлық курстардан өткізіп, қатарына қосуды жоспарлап отыр. Полиция тек қана заңгер емес. Полицияда қазір цифровизация енгізіліп атыр, қазір халқа қызмет енгізіліп атыр. Сондықтан әртүрлі мамандар бізге керек. Сондықтан біз бүкіл осы жерде университеттерін жас 4-ші курс бітірушілерді әдейі арнайы шақырып жатырмыз. Үндістанда құдыққа түсіп кеткен 2 жасар баланың оқиғасы трагедиямен аяқталды. 4 күнге созылған құтқару операциясы оны аман алып қалуға көмектеспеді. Оқиға елдің оңтүстігіндегі Тамил Наду штатында болды. Кішкентай Суджит Уилсон балалармен көшеде ойнап жүріп, қараусыз қалған құдыққа түсіп кетеді. Ол алдымен 10 метрлік тереңдікке, содан кейін тағы 30 метрге құлаған. Бүлдіршінді мұндай құрдымнан шығару үшін ауқымды операция жүргізілген еді. Дегенмен қатты топырақ пен жауын-шашын біршама кедергі келтіріп, жұмысты баяулатты. Баланың денесі қатты бүлінгендіктен жабық табытта жерленген. Онымен қоштасу үшін бүкіл ауыл тұрғындары жиналды. Барселонада тәуелсіздік жақтастары жергілікті темір жол вокзалын қоршап алды. Олардың билікке қойған негізгі талабы Каталонияның Испаниядан бөлінуі үшін күрескен сепаратистік лидерлерді түрмеден босату. Шерушілер жолаушылардың станцияға кіріп шығуына кедергі жасауға әрекеттенді. Алайда полицейлер оларды бекетке тым жақындатпаған. Барселонада Испания үкіметіне қарсы ауқымды демонстрациялар қазанның 14-інде басталды. Наразылық акцияларының күшеюіне Каталонияның 9 сепаратист жетекшісінің 13 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы себеп болып отыр. Олар 2017 жылы тәуелсіздік референдумын ұйымдастырды деп айыпталған еді. Президенттік жастар кадрлық резерві жобасы Сингапурда таныстырылды. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері агенттігі хабарлады. Қазақстандық делегация Сингапур мемлекеттік қызмет колледжі ұйымдастырған халықаралық форумға қатысқан. Жиында елімізде жүзеге асырылып жатқан жастар кадрлық резерві жан жақты баяндалып, өзге елден келген сарапшылар тарапынан жоғары бағаланған. Әсіресе Қытай мен Үндістан тарапы Қазақстанның дарынды жастарды мемлекеттік қызметке тарту әдістемесіне ерекше қызығушылық танытыпты. Форумға қатысқан барлық мемлекеттің өкілдері біздің елдің тәжірибесіне қызықты сұрақтар қойып, тұшымды жауап алды. Біздің елдегі президенттік жастар кадрлық резерві жобасына Азия Тынық мұхит аумағы, Үндістан, Қытай, Сингапурда қызығушылық танытты. Осы президенттің жастар кадрлық резервіне Алматы облысынан 150-ден астам азамат өтініш білдірген еді. Алайда олардың тек 6-ы ғана алғашқы кезеңнен сүрінбей өтіп, келесі сынақтарға дайындалуға кірісті. Білімді де білікті, озық ойлы, мақсаты биік 6 азаматтың 4-і мемлекеттік қызметкер болса, бірі кәсіпкер, енді бірі мұғалім. Дарынды жастар Талдықорғанда мемлекеттік қызмет істер агенттігі Алматы облысы бойынша департаментінде болып басшылармен кездесті. Олар кадрлық резервке өту кезеңдерінен алған әсерлермен бөлісті. Бұл жастарға беріліп отырған үлкен мүмкіндік. Ал талаптарына келсек, өте жоғары дейді үмітін үкілеген жастардың бірі Бақтияр Көшкінов. Осы жастар арқылы билікті жаңаша ойлайтын көшбасшылық қабілеті бар жастар біздің елімізді арқылы өркендетіп, дамуына себепкер болып, сол реформаны арқылы іске асырады деп күтеміз. Алматыда мемлекет және қоғам қайраткері халық жазушысы Әбіш Кекілбаев атындағы дәрісхана ашылды. Онда сан алуан тақырыпта әрқилы жанрда қалам тербеген жазушының шығармашылығы мен өмір жолынан сыр шертетін түрлі естеліктер мен кітаптары қойылған. Аудиторияда күнделікті сабақтарды өткізу арқылы студенттерді Қазақтың бірегей жазушысының шығармашылығымен етене таныстыру жоспарланған, дейді ұстаздар. Сонымен қатар Әбіш Кекілбаев замананың заңғар тұлғасы атты алқалы жиын өтті. Басқосуға белгілі ақын жазушылар, қоғам қайраткерлері мен студенттер қатысты. Әбекеңнің аудиториясының орны бөлек. Өйткені мен қазақ әдебиетіне сабақ беремін. Сондықтан маған Әбіштің шығармашылығы, балалардың оны қалай қабылдайтыны мәлім.
бүгінгі біздің қуанышымыз ерекше. Өйткені аудиторияға кіріп шыққан сайын, оның қасынан өткен сайын біздің студенттеріміз бір тебіренетін шығар деп ойлаймын. Міндетті түрде әсер алады. Қазақ поэзиясына рухты өлеңдермен айрықша леп алып келген ақын Ханбибі Есенғарағызы 70 жаста. Ақының шығармашылығын жұртшылыққа кеңінен насихаттау мақсатында Сарыағаш ауданында алғаш рет облыстық деңгейде Ханбибі оқулары өтті. Мүшайраға өңірдің барлық аудан қалаларынан 18 жырсүйер жас қатысты. Байқауда сөз шеберлері бір-бірінен оза шауып, Ханбибі ақынның өлеңдерін әсерлете жырлады. Байқау қорытындысы бойынша бас жүлдеге Отырар ауданының тумасы Оразәлі Дәуме Менов лайық деп танылса, бірінші орын Төлеби ауданының мектеп оқушысына бұйырды. Ақын Ханбибі Есенғарағызының мерейтойы қараша айында Түркістан төрінде өзге де шаралармен жалғасады. Қазір жастар кітап оқымайды деген сөз бар. Ол дұрыс емес, жастардың кітапты оқитынын, тіптен жаттап оқитынын менің көзім жетіп отыр бүгін. Халық, ақын мен халық, халық аман болсын. Ел аман болсын, осындай дәстүрлер өзінің жалғасын таба берсін деп айтқым келеді. Ал Оралда жыр ғибрат атты батыс аймақтық жыршы термешілер фестивалі өтті. Шараны Зейнолла Сәнік атындағы мәдениет қоры арнайы Жетісудан келіп ұйымдастырды. Байқауға Маңғыстау, Ақтөбе, Атырау және Батыс Қазақстан облыстарынан 8 жыршы термеші қатысты. Әр аймақтан іріктеліп алынып, таңға салса кешкі озған дүлдүлдер жоғары деңгейде өнер көрсетті. Күнеден келе жатқан имандылыққа, бірлікке, елдікке шақыратын жыр термелер орындалды. Кейінгі композиторлардың шығармалары да ұмыт қалмады. Байқау соңында оралдық Фархат Оразов үздік жыршы, ақтаулық Әзімханадай үздік термеші атанды. Қатысушылардың барлығына да диплом мен ақшалай сыйлық табыс етілді. Жырғылып төксем ай тілімнен, жебеу үшін болып Сат өнерді сақтаған, бабаның асыл сөзін жаттаған төл өнерімізді төр көздіру үшін ұйымдастырып отырмыз. Арнайы осы батыс аймағының жыршы термешілерін. Өйткені қазіргі заманға қарай осы бір асыл өнеріміз тасада қалып бара жатыр. Нағыз рухани жаңғыру осы текті өнерімізді ұлықтау, осыны жастардың арасында насихаттау. Ағылшындар қазақстандық киноиндустриямен жақынырақ таныс болады. Туманды Альбионда қазақстандық фильмдер апталығы басталды. Іс-шараны еліміздің мәдениет және спорт министрлігі, Қазақстанның Ұлыбритания және Солтүстік Ирландия құрама корольдігіндегі елшілігімен Шәкен Айманов атындағы Қазақ фильм киностудиясы бірлесе ұйымдастырып отыр. Уэс Энтон жүрегі болып саналатын әйгілі Лестер Сквер осы ресми деректерге сүйенетін болсақ, бұл жерге келіп кететін адамның саны аптасына 2,5 миллионнан асады екен. Бүгін біздің де Лестер Скверге келуіміз бекер емес. Осы жерде орналасқан Ву кинотеатрында қазақстандық фильмдердің апталығы басталды. Лондон төрінде бас аяғы 5 отандық кинотуынды көрермен назарына ұсынылмақ. Атап айтатын болсақ, Оралман, Анаға барар жол, Аманат, Шал және Айка. Әрбір картина ерекше. Апталық Оралман фильмінің көрсетілімінен басталып, қазақстандық кинокартинаны көруге келген көрерменнің қарасы қалың екен байқауға болады. Ауғанстаннан елге оралған қандастарымыздың өмір жайлы баяндайтын фильм талғамы биік жергілікті көрерменнің жоғары бағасына ие болды. Керемет фильм, ерекше әсер алдым. Кинематография әсерлі болды. Көрген табиғатқа тәнті болдым. Көрсетілімнен кейін дискашн алаңында жиналғандар Оралман фильмінің сценарий авторы, кезінде менің атым Қожа фильмінде басты кейіпкерді ойнаған Нұрлан Санжардың қызықты әңгімесін тыңдауға мүмкіндік алды. Негізі премьерадан кейін фильмді көрмейтінмін, өйткені сценарийдің үтір нүктесіне дейін білесің. Бүгін басынан аяғына дейін фильмді тамашалап, залда отырғандар бір деммен қарап шыққанын сездім. Индира Бектенова, Лондоннан. Әзірге осы қорытынды ақпарат әріптесім Саламат Омаш тізгіндейді. Ал мен сіздермен ертеңге дейін қоштасып, сөз кезегін Арай Кенжинаға беремін. Рахмет, Альбина. Қайырлы күн. Экраннан алыстамаңыздар. Ертеңге арналған ауа райы болжамы бірер секундтардан кейін.